Қостанай облысының Боровской кентіндегі кәсіптік техникалық колледжде 5 бірдей бойжеткен механизаторлыққа оқып жатыр. Жалпы бұл оқу орны еңбек нарығындағы тапшы мамандарды даярлайды. Ел президенті халыққа жолдауында кәсіптік білім беруде ұлттық экономиканың сұранысын ескеру қажеттігін айтқан болатын. Аталмыш оқу орны осы тапсырманы бұлжытпай орындауда. Аспазшы болсаң аш қалмайсың. Бұл мамандықты игерген адам қазір кез келген дәмхана мен тойханаға жұмыс орналаса алады. Электр мен дәнекерлеуші де, құрылысшы да бүгінгі еңбек нарығындағы қат мамандық. Ал ауыл шаруашылық саласында механизаторлар мүлде жетіспейді. Содан болар қазір бұл мамандықты игеруге қыз балалар да құштар. Ал біз кеттік. Анна Жубакова бірінші курсты оқиды. Тракторды жүргізудің қырсырын әзір толық меңгере қойған жоқ. Алайда оқуын бітіріп шыққанда кәнігі маманға айналарына сенімді. Но у меня всегда с детства была мечта. Менің бала кезден машина жүргізсем деген арманым болды. Сол себепті осы мамандықты таңдадым. Қазіргі техниканың бәрі жетілдірілген, басқаруға жеңіл. Сондықтан маған механизатор болу аса ауырға соқпайды деп ойлаймын. Еңбек нарығындағы сұранысты өтеу, жастарға кәсіптік білім беру елбасы кезекті жолдауында белгілеген меже. Бұл мақсат аймақтағы кәсіптік техникалық білім ордаларының жұмысын жандандыру арқылы жүзеге асады. Президент жолдауынан соң колледж жұмысын жандандыруға мемлекет тарапынан нақты іс жүзінде көңіл бөліне бастады. Міне, биыл 25 миллион теңгеге материалдық базамызды жаңарттық. Бұл қаржыға колледждің дәрісханалары заманауи көрнекіліктермен жабдықталды. Техниканы басқаруға баулитын тренажерлар алынды. Осыдан соң колледжде оқығысы келетіндердің де қатары көбейген. Бүгінде мұнда 8 мамандық бойынша 410 студент білім алып жатыр. Біздің студенттер көп уақытты оқу өндірісін практикада және кәсіп орындарында өткізеді. Біздің колледж сол жұмыс берушілермен өте жақсы қарым-қатынаста. Оқытушылардың айтуынша, колледжді бітіріп шыққан түлектердің 70%-ы жұмыспен қамтылады. Ал 2014 жылдан бастап оқу орны мамандарды жұмыс берушілердің тапсырысына сай даярламақша. Басты меже еңбек нарығындағы сұранысты барынша өтеу. Дәуренбек Әбдібек, Қадырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.